Жұлдыз мөлтек ауданда 160 баланы қамтитын балабақша кешені ашылды. Екі қабаттан тұратын балабақша құрылысының жандануына ірі мұнай компаниясы мен мердігер мекемелер бірлесе атсалысты. Үш алаңнан тұратын бөбекжай бүлдіршіндерді қабылдауға сақадай сай тұр. Аталмыш нысанның ашылу салтанатына облыс әкімі Серік Шәкент пен қала әкімі Мейірім Қалауи қатысты. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев 2022 жылды балалар жылы деп жариялаған болатын. Мен мемлекет басшысы ретінде өскелең ұрпақтың болашағына баса мән беремін. Жастарға зор үміт артамын. Жастарымыз атқарылып жатқан ауқымды жұмыстың, реформалардың игілігін міндетті түрде көреді. Олардың арасында көзі ашық, көкірегі ояу, ойы ұшқыр азаматтар аз емес. Біз өскелең ұрпаққа жол ашу үшін барлық жағдайды жасауымыз керек деген президент өз сөзінде. Нәтижесінде облыс бойынша 15 мектептің құрылысы мен 13 балабақша нысанының құрылысы қарқын алды. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мына жастар деген, балдар деген біздің болашағымыз. Ертеңгі қоғамның күші осы жастарымыз. Сондықтан олар қандай біз тәрбие береміз, қандай білім береміз, соған байланысты болады. Сондықтан қадірменді ағайын, біздер мемлекет, әкімдік өз тарапынан балдардың тиісті дәрежеде білімін алу үшін, тиісті дәрежеде тәрбиесін алу үшін барлық жағдайды әрде жасайтын болады. Бөбекжай үш алаңнан тұрады. Олар сергіту, оқыту және демалу. Бұнда балалар үшін барлық жағдай жасалған. Аталмыш нысан заманға сай компьютер және интерактивті аппликационды тақталармен жабдықталған. 4-7 группасы бар. Бұл жерде балдарды 2 жастан 5 жасқа дейін қабылдайды. Сонымен қатар бұл үлкен сый бізге. Осы балалар жылында бізге сыйлап отырған 2-ші балабақша. Аталған мекемеде 45 жұмыс орны ашылып, тәрбиешілер мен мұғалімдер арнайы конкурс арқылы жұмысқа қабылданады. Сондай-ақ қаланың мектепке дейінгі білім беру саласындағы негізгі проблема балабақшалардағы орынның тапшылығы. Бүгінде кезекте 1-6 жасқа дейінгі 14800 бала тұр. Ағымдағы жылдың қаңтар айынан бастап 9 балабақша нысаны пайдалануға берілмек. Осы орайда кезектегі бала санын азайту күн тәртібіндегі басты мәселеміз, дейді жауаптылар. Нұрай Махонова, Алихан Таңатов, жаңалық қызметі.